Қымбатты телекөрермендер, биыл қаламыздағы Назарбаев зияткерлік мектебі алғаш түлектерін ұшырған болатын. Және де биыл осы мектептің табалдырығын алғаш аттаған 7-ші сынып оқушыларын қарсы алуға үлкен мерекелік шара ұйымдастырылған болатын. Біздің тілшілеріміз барып қайтқан болатын. Бірге тамашалайық. Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебі жаңа оқушылармен толықты. 17 қыркүйек күні Елбасы мектебінде 7-ші сынып оқушыларын Назарбаев зияткерлік мектебі оқушыларының қатарына салтанатты түрде қабылдау рәсімі өткізіліп, шара көркі оқушылардың шығармашылығымен толықты. Жыл сайын жаңа оқушыларға құшақ жайып дарынды балаларды өз қанатына алған облыстағы зияткерлік мектеп ашылғаны көп болмаса да, ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерге жетуде. Былтыр алғаш түлектерін үлкен өмірге қанаттандырып, 16 алтын белгі иегерімен ерекше үлгідегі 4 аттестатты қорғаған түлектер оқу орнының мәртебесін көтерді. Бүгінде олар әлемнің жетекші жоғарғы оқу орындарында білім алып, ел ертеңінің нығаюына өз үлестерін қосуда. Мектеп деген кезде тек қана бұл тұрған ғимарат емес, бәріміз бір екендігімізді көрсетеді. Думанды мерекеге жаңа оқушылардың ата-аналары мен мектеп ұжымы қатысып, балалардың өнеріне тәнті болды. Облыстағы зияткерлік мектепке түскен 128 жаңа тәлімгер Қазақстанның және әлемнің озық білім беру жүйесі бойынша Елбасы мектебінде білім алатын болады. Қатаң іріктеуден өтіп, сыннан сүрінбеген бұл балғындар мектептің абыройы мен мерейін асқақтатуға, терең білім алып, тәрбиелі де танымы мол зияткер атануға ант берді. Бүгінгі кеш өте көңілді өтті, себебі бұнда деген көптеген көңілді билер, әрі жас актерлардың жайдарман 660 тобы да өте көңілінен шықты. Бүгінгі кешке маған қатты ұнады, басқаларға да өзгелерге де ұнады деген ойдамын. Мен Назарбаев зияткерлік мектебіне түскеніме өте қуаныштымын. Мен өскенде өзімнің алға қойған мақсаттарыма жетемін деген ойдамын. Осы Назарбаев мектебіне көптеген рахметімді айтамын. Енді мен жаңа балдарды көріп, 7-ші, 8-ші, 9-ші сыныптың балдарын көріп, өте қуанып тұрмын, что мен баламда ертең дарынды осындай білімді болып шығады деп сенімдім. Міне, ойы жүйрік, мақсаты айқын жас зияткер. Егеменді елдің ертеңіне кірпіш болары сөзсіз. Назарбаев зияткерлік мектебінің басты ұстанымы да сол. Білімді отансүйгіш өз туған жерін аялап, оның дамуы жолында еңбек ететін дарынды балаларды тәрбиелеу.